Ё. Онда шындықты айтайын ба? Онда мен сен сияқты ұйықтағанда екі қолым. Е, ол, е, ол болмайды ғой. Қазір тренд болып жатқан «Хотя бы» деген кино, о, кино деп болған, «Хотя бы» деген тренд түсірейін деп жатырмық. Хотя бы мен сен сияқты 10-11-ге дейін ұйықтамаймын. Мен сен сияқты дәл біздің затқа ұрыса бермеймін. Мен сен сияқты сәл затқа, болмашы нәрсеге тырысып бұзып қалмаймын. Мен сен сияқты туалетте сырт шықпаймын. Зато тез шығамын ғой. Зато мен сен сияқты 40 минут, бір сағат отырмаймын. Мен сен сияқты тойларда ешқашан да қыздармен билемеймін. Ол деген той көтересің ғой атмосфераға енді. Постоянно тойлардың бәрінде сен билейсің ғой қыздармен. Сен сияқты хотя бы мұрын шықмайды. Сен ғой жоқ едің. Мен сен сияқты қара боранда теңізге түспеймін. Түспей ақ қой, өзің түсе бердің ғой. Мен сен сияқты лупарь емеспін. Мен сен сияқты мұрным дәу емес. Сән ғой бұл, сән. Ұйықтап жатқанда демеймін. Мен сен сияқты далада андай бүйтіп қалған, үйге келген кезде қыздарға аба деп абаламаймын. Ой, өзің нелер қиып тастайсың да, менікі дейсің да. Мен честно, вообще честно ғой, мен сен сияқты түнде ұйықтағанда қолым, екі қолымда. Болды, болды. Е, ол болмайды ғой. Е, бәсе, болды, болды, достар, осымен тоқтатамыз. Ары қарай уже жоқ, шанс жоқ. Сөз таппаймын айтуға, мен жүремін қысылып.